Электр бағандары қирап, құлаған ағаштар әлі де алынбаған. Қарағанды қаласында жексенбі күнгі құйынды желдің салдары біртіндеп жойылуда. Келтірілген шығындар көп жағдайда тұрғындар тарапынан оңалтылуда. Ал әкімшілік пен коммуналдық сала қызметі қалай қолға алып жетуде, тілші біліп көрді. Совсем недавно я поменяла кабель. Сейчас после урагана ветки обломались, опять на мой кабель это упали ветки. Мне опять порвут этот кабель. Мне надо платить опять за свой счет. Обратите внимание, помогите. Только вся надежда на вас. Бұл жаңа Тихоновкадағы Сидорков көшесі, мұндағы тұрғындар Қарағанды жарық компаниясымен байланысу мүмкін емес деп шағымданады. Бұл маңдағы тұрғындарға тоқ қуаты тек кеше кешкілік берілген. Қазіргі кезде электр тоғы жоғары қысымға ие. Қазір кез келген сәтте құлайтын баған қайғылы жағдайларға алып келуі мүмкін дейді олар. Тұрғындар қиын уақытта кімдерге қоңырау шалып, не істеу керектігін білмейміз деп отыр. Вот посмотрите, что творится. Никто не обращает на нас внимания. До аварийной мы дозвониться не могли. Сломленное дерево, висящее на проводах. Сейчас усиление ветра, и эти провода навряд ли выдержат. Методическая көшесіндегілер де жарықсыз отыруды әдетке айналдырған. Мұндай шағымдар қарасы өте көп. Егер дауылдан кейінгі алғашқы күндері қызметтердің бос болмағаны туралы сылтау айтуға мүмкін болса, қазір олар қоңырауымызға жауап бермейді дейді тұрғындар. Құлаған ағаштарды әлі күнге дейін толығымен алынып үлгермеген. Костенко көшесінде үлкен құлаған ағаш жолдың айтарлықтай бөлігін жауып қалған. Дауыл салдарынан саралап жүрген біздің түсірілім тобына Гүлдер ауданда Қазбек би әкімшілігінің бригадасы ұшырасты. Тұрғындар мұндай тазалық жұмыстарының жалғасып жатқандығын растайды дегенмен кешіктіріліп жатқанда жасырын емес. Обязательно будут вывозиться. Міндетті түрде ағаштар тазартылады. Біз тоқтаусыз жұмыстар атқарып жатырмыз. Біз бірінші кезекте жолдарды жауып тастаған бөліктерді, аулаларды тазарту үстіндеміз. Тіпті пәтер иелері кооперативі көмектесіп жатырмыз. Жеті бригадамыз еңбектенуде. Оқиға орнынан біз аудан әкімінің орынбасарын кездестірдік. Ол жұмыс тәулік бойы жүріп жатқандығын, оларды ауладан коммуналдық аумақтарға шығарып жатқандығы айтылды. Арнайы құралдармен және жабдықтармен жабдықталған жеті бригада құрылып, дереу іске кіріскен. Первоначально стояла задача. Бірінші кезекте міндеттелген тапсырма ол аулалардағы жолдарды тазарту. Тұрғындар мен жедел жәрдем көліктеріне жол аштық. Мүмкіндігі жоқ аулаларға біз қолдау танытып жатырмыз. Кейбір пәтер иелері кооперативі әкімдіктегілерге алақан жаймай өздері тазалық жұмыстарына кірісіп кеткен. Сонымен қатар жол бойындағы қала көшелеріндегі ағаштарды Қарағанды қаласының коммуналдық қызметтері алып тастауы міндеттелген. Жұма күні қала көшелері дауыл салдарынан туындаған қоқыстардан толығымен арылады. В тот день, когда был ураган, мы приступили к работе по адресу Бухаржау 77. Там где-то упало около 10 больших деревьев. Мы его расчистили в течение 3 часов. Айдын Тонтайтегі, Рустам Бараев, Наталья Зайц, Песін Шарна.